Қайырлы кеш, эфирде жаңалықтар, студияда Бердібек Қарымбай. Алдымен бүгінгі күннің басты жаңалықтарымен таныс болыңыздар. Семейде көп балалы аналар алтын және күміс алқамен марапатталды. Мемлекеттік наградаларды қала әкімі Нұрымбет Сақтағанов табыстады. Өткен жылы облыста міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру қорының бюджеті 128 миллиард теңгені құраған. Аймақтық филиал директоры қаражаттың қайда жұмсалғанын онлайн брифингте айтты. Қазақстанға келген шетелдіктердің рұқсат құжаттарын рәсімдеу жеке және заңды тұлғаларға міндеттелді. Қабылдап алушы шетел азаматының келгені туралы 3 күннің ішінде хабарлауы тиіс. Аймақ басшысы Даниал Ахметов облыс әкімдігінің отырысында аудан орталықтарын дамытуға ерекше ден қойылу керектігін айтты. Облыс әкімінің айтуынша, әр аудан орталығы үшін жеке жоспар дайындалуы тиіс. Бірақ бұл ретте бассейн мен аурухана салып бағдарламаның сәтті жүзеге асырылып жатқандығы туралы есеп беріп отырудың қажеті жоқ. Ең бастысы аудан орталықтар мен іргелес елді мекендер тұрғындардың пікірін тыңдап, халыққа нақты не қажет екенін анықтау керек. Бүгінде 9 аудан орталығының 5-і шекаралық аудандарды дамыту бағдарламасына енген, ал қалғандары үшін нақты жоспар жасалмақ. Нәтижесінде орталықтар ғана емес, жалпы аудандардың нығаятындығы анық. Өйткені кешенді жоспарларды жүзеге асыру халықтың тұрмысы мен әл-ауқатын жақсартуға бағытталады. Семей қаласының ағымдағы жылғы бюджеті 1 миллиард 269 миллион теңгеге ұлғайтылды. Бұл туралы бүгін Zoom бағдарламасы арқылы өткен қалалық қоғамдық кеңестің отырысы кезінде айтылды. Жиынға қала әкімі Нұрымбет Сақтағанов қатысып, әкімдіктің өткен жылы атқарған жұмыстары мен ағымдағы жылға арналған жоспарлары туралы қысқаша баяндады. Сонымен қатар қоғам өкілдерінің бірінші кезекте шешуді сұрап отырған өзекті мәселелері бойынша ұсыныстар айтылды. Қала әкімі Нұрымбет Сақтағанов өз сөзінде шаһардың әлеуметтік-экономикалық дамуының көрсеткіштеріне тоқталып, қоғамның маңызды салалары бойынша оң динамика байқалатынын атап өтті. Бұл өз кезегінде қаланың кірісін 16,2%-ға арттыруға мүмкіндік берді. Ағымдағы жылға арналған жоспарлармен бөліскен әкім алдымен жол инфрақұрылымын дамыту шаралары туралы баяндады. Ағымдағы жылы 52 шақырым жолды жөндеуге 2,1 миллиард теңге қарастырылған. Жангелдин көшесінен омбы май қапшағайға дейінгі 2,7 шақырымға созылатын автомобиль жолының құрылысы аяқталды. Қарағайлы мөлтек ауданында квартал ішілік 6 автокөлік жолы салынады. Ағымдағы жылы көпірді қалпына келтіруге және Семей қаласын айналып өтетін жол салуға қатысты мемлекеттік сараптаманың қорытындысы алынады. Мемлекеттік жекеменшік әріптестік аясында сергек жүйесін енгізу жоспарланып отыр. Бұл 68 көшеге 616 бейнекамера орнатуға мүмкіндік береді. Қоғамдық кеңес төрайымы аталмыш органның өткен жылғы жұмысы мен нәтижелері туралы айтты. Зульфия Жамалдинованың атап өткендей, кеңесте 43 жоба мен нормативті құқықтық акт қаралды. Азаматтардың жекелеген санаттары үшін жол жүру ақысын төмендету мәселелері көтерілді. Әкімдік биыл алғаш рет ең төменгі зейнетақы алатын тұрғындарға ақысыз жүруді қамтамасыз етуге мүмкіндік алды. Поколение қоғамдық бірлестігінің атынан медицина университетіне берілген радиациялық медицина және экология институтының мәселесі қарастырылуда. Жылдар бойы қалыптасқан ғылыми ұжым бүгінде қаржыландырудың және даму перспективаларының жоқтығынан таратылды. Зардап шеккен халықты сауықтыруда өздерінің тікелей міндетін орындамайды. Осыған байланысты радиациялық медицина ғылыми зерттеу институтын медициналық университетпен біріктірудің қаншалықты маңызды екеніне талдау жасау жөнінде ұсыныс енгізуді сұраймын. Денсаулық сақтау министрлігіне осы мекемені бөлу және оған тәуелсіз заңды мәртебе беру туралы ұсыныс енгізілсін. Қала әкімі біздің қоғамдық бірлестіктің бұл үндеуіне қолдау білдіреді деп сенім білдіремін. Онлайн басқосу барысында қаладағы басқа да өзекті мәселелер айтылды. Қоғам белсенділері оған жаңа әкімнің ерекше назар аударуын сұрады. Орталық саябақты жаңарту, ішкі туризмді дамыту, тарихи ғимараттарды сақтау, қоғамдық көлікті ұйымдастыру, жарықтандыру және өзге де мәселелер көтерілді. Айта кетейік, биыл қала бюджетінің көбейгені белгілі болды. Соның арқасында кейбір түйткілді мәселелер шешімін таппақ.
проект решения планируется увеличение объема. Шешим жобасында жалпы бюджет көлемін 1 миллиард 269 миллион 806 мың теңгеге ұлғайту жоспарлануда. Ағымдағы жылдың 1-ші қаңтарында пайда болған қалдықтарды есептеу бюджет кодексінің 104-ші бабына сәйкес бос қалдықтарды ағымдағы жылы облыстық бюджеттен 71 миллион теңге сомасында қарыз есебінен толық пайдалануға бағыттау жоспарлануда. Атап айтқанда Дулатов көшесіндегі су құбырын қайта жаңғыртуға 7 миллион. Ол да 1-ші қаңтарға дейін игерілмеді. Қалған 1 миллиард 198 миллион теңгені облыс әкімі мен арнайы комиссияның тапсырмаларын орындау үшін қолданыстағы қазандықтардың қуатын оңтайландыру бойынша жалпы сомасы 578 миллион теңге бағыттау жоспарлануда. 2016-2020 жылдарға арналған аумақтарды дамыту бағдарламасы алдағы 5 жылға арналған Атлас бағдарламамен алмастырылады. Азаматтар онымен жақын арада қала әкімінің сайтында таныса алады. Онда қалдықтарды қайта өңдейтін зауыт құру қарастырылғаны белгілі. Сондай-ақ басқосуда әкімге қаланың өзекті мәселелерін шешу бойынша түрлі ұсыныстар түсті. Мәселен, тұрғын үй инспекциясын жеке мемлекеттік құрылымға бөлу, жұқпалы аурулар ауруханасын салу, жағажай қала құрылысы кеңесін қалпына келтіру және басқа да мәселелер көтерілді. Бердібек Қарымбай, Сәуле Байғалиева, Семей телеарнасы. Президент жарлығымен Семейде көпбалалы аналар марапатталды. Мемлекеттік наградаларды қала әкімі Нұрымбет Сақтығанов табыстады. Қала басшысы алтын құрсақты аналардың ұлт болашағын тәрбиелеуде еңбектері зор екендігіне тоқталды. Жас ұрпақтың тәрбиесі отбасында қаланады. Әрбір балаға өз ата-анасы үлгі өнеге, сондықтан жанұяда ұлттық адамгершілік құндылықтар дәріптелуі қажет. Жеткіншектер болашақта бәсекеге қабілетті болып өсуі тиіс деді қала әкімі. Марапатталғандардың 6-ы алтын алқа, 19-ы күміс алқаға ие болды. Атап өтерлігі олардың арасында бала күтімімен үйде отырғандармен қатар түрлі салада еңбек етіп, өңірдің дамуына үлес қосып жүрген жандар бар. Ойларыңыздан шығып, үлкен-үлкен азаматтар болып өссін. Оған бүгін таңда барлық жағдайлар жасалып жатыр. Елбасымыз бар, президентіміз бар, әрдайым үкімет бар, түрлі-түрлі қолдауларды жыл өткен сайын көбейтіп, жағдайлар жасауға тырысып келеміз. Әкімнің қолынан күміс алқаны, алтын алқаны алып жатырмыз. Өте қуаныштымыз. Ежелден ата-бабамыз әр баланы байлығым деп есептеген, қазір батырлығын жасап, батыр аналарымыз өздерінің демографиялық дамуға өздерінің үлесін қосып жатыр. Мемлекет тарапынан өте жеңілдіктер болып жатыр. Рахмет, мемлекетке рахмет. Үй беріп жатыр, тегін үй беріп жатыр. Жәрдемақылар дан көмектесіп жатыр. Мектепте мысалы біз мектеп формасын тегін аламыз. Жаңағы ноутбук, планшеттер тегін беріп жатады. Жаңалықтарымыз жалғастырамыз. Міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру қоры облыстық филиалының директоры Ғалымжан Әбіловтің қатысуымен онлайн баспасөз мәслихат өтті. Брифинг барысында ол аймақтық филиалдың 2020 жылғы жұмысының қорытындысы туралы айтты. Міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру қорының аймақтық филиалы директорының атап өткеніндей, өткен жылдың бюджеті 128 миллиард теңгені құраған. Оның ішінде тегін медициналық көмектің кепілдендірілген көлемі 93 миллиард болса, міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру пакетіндегі қаржы 34,7 миллиард теңге. Облыстық филиал 104 жеткізуші мен оның ішінде міндетті медициналық сақтандыру жүйесі бойынша және медициналық көмектің кепілдендірілген көлемі шеңберінде медициналық көмек көрсету туралы келісім шарттар жасады. Соңғы бір жыл ішінде медициналық қызметтерді сатып алу электронды портал арқылы жүргізілгенін атап өткен жөн. Олардың арасында мемлекеттік және жекеменшік медициналық ұйымдар бар. Эти 104 медицинские организации являются нашими. Медициналық ұйымдар біздің тікелей жеткізушілеріміз болып саналады, бірақ олардан басқа бізде бірлесіп орындаушылар бар. Қордың медициналық жеткізушілерінің бірыңғай тізілімінде жалпы саны 169 медициналық ұйым бар. Сондай-ақ стационарларды алмастырушы көмек аясында 65 мың
678 шығыс қазақстандық ем қабылдаса, 165 мыңнан астам науқас тәулік бойғы стационарда емделді. Оның ішінде 94 мың адам медициналық көмектің кепілдендірілген көлемі бойынша, ал 72 мың азамат міндетті медициналық сақтандыру пакеті бойынша ем алды. Стационарда тәулік бойы емделгендердің арасынан 315 адам жоғары технологиялық медициналық көмек алды. Өздеріңіз білетіндей, бұл қымбат операциялар. Осы науқас 98% міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру арқылы, тек 2% кепілдендірілген тегін медициналық көмек аясында жәрдем алғанын атып өткім келеді. Облыстағы жоғары технологиялық медициналық көмек қызметіне келер болсақ, ол 5 бағыт бойынша дамыған. Атап айтқанда, бұл кардиологиялық, сынық жарақат, нейрохирургия, гинекология және урологиялық қызметтер. Жүрек пен қан тамырларына ота жасалды. Коронарлық тамырды ұштастыру, жамбас пен тізе буындарын ауыстырумен қатар ми тамырларына ашық ота жүргізілді. Облыстық филиал директорының айтуынша, міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыруды енгізуге байланысты бірқатар қызметтер азаматтар үшін ақысыз негізде жүргізіле бастады. Мәселен, жүректің эхокардиографиясы, ультрадыбыстық зерттеу, компьютерлік томограф қызметі, магниттік резонанстық томография қымбат қызметтер болып саналады. Все эти средства были направлены на основные виды. Егер қымбат консультациялық диагностикалық қызметтерді алатын болсақ, мысалы, былтыр 10552 науқас компьютерлік томографтан тексеруден өтті. Өсім 58,9% құрады. Сондай-ақ, өткен жылы 6843 адам МРТ арқылы тексерілді. Өсім 67,8% құрады. Өздеріңіз білетіндей, міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесіндегі барлық қымбат операциялар мен клиникалық диагностикалық қызметтер сақтандырылған азаматтар үшін тегін көрсетілді. Қазақстан Республикасында COVID-19-ның таралуына жол бермеу мақсатындағы іс-шараларды өткізуге облыс бойынша 23,3 миллиард теңге бөлінді. Қаражат медицина қызметкерлерін ынталандыруға, науқастарды стационарда емдеуге, ПТР зерттеулерге және өзге де қызметтерге бағытталды. Облыстық филиал директорының хабарлағандай, ағымдағы жылдың 1 қаңтарына аймақ бойынша сақтандырылған халық саны 1,114,156 адамды құрайды. Мемлекет оның арасында тұрғындардың 15 жеңілдік санатына міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру үшін төлейді. Облыс бойынша сақтандырылмаған халық саны 250 мыңнан астам адамды құрайды. Рысқұл Матвасова, Бақытгүл Қазез, Семей телеарнасы. Шығыс Қазақстанда 350-ден астам медицина қызметкері COVID-19-ға қарсы вакцина егу бойынша оқудан өтті. Бұл туралы облыстық денсаулық сақтау басқармасы басшысының орынбасары Владимир Ли мәлімдеді. Оның айтуынша, шығыс өңірі әзірше жасыл аймақта тұр. Ақпан айының басында вакциналарды тасымалдау және сақтау үшін облыстың барлық медициналық мекемелеріне 16 биомедициналық мұздатқыш пен көбірет қолданылатын термотіркегіштері бар 60 термоконтейнер сатып алынады. COVID-19-ға қарсы вакцинаны ұйымдастыру және егу бойынша 358 медицина қызметкері оқудан өткен. Сонымен қатар вакцинация кезеңінде мониторинг жүргізу және әдіснамалық көмек көрсету үшін арнайы комиссия құрылып, алғашқы медициналық санитарлық көмек ұйымдарының басшылары қатарынан жауапты тұлғалар белгіленді. С 1 февраля 2021 года 2021 жылдың 1 ақпанынан бастап елімізде коронавирустық инфекцияға қарсы кезең-кезеңмен вакцинациялау басталады. Қазақстан Республикасының халық денсаулығы және денсаулық сақтау жүйесі туралы кодексінің 77-ші бабына сәйкес вакцинация егілушінің келісімімен ғана жүргізіледі. Қазіргі уақытта егу пункттерінің дайындығын тексеру жүргізілуде. Профилактикалық егулерді жүргізу мәселелері бойынша стандартты рәсімдер бекітілді. Семей тұрғындарының қазандықтар мен бірінші жылу орталығының ауаны ластауына қатысты шағымдары расталды. Бұған дейінгі жаңалықтар шығарылымында облыстық экология департаменті қызметкерлерінің жылу коммун энерго коммуналдық кәсіпорны нысандарының мұржаларынан шыққан түтінді тексергендіктері туралы көрсеткен болатынбыз. Жүргізілген зерттеулердің нәтижесінде бірінші жылу орталығындағы электр сүзгілерінің тиімсіз жұмысы анықталды. Экологиялық реттеу және бақылау комитеті мамандарының ақпараты бойынша Семейдегі ең ірі жылу көздерінің газ құбырларында бейорганикалық шаң бойынша түтін нормативтерінің 27 есе артқаны анықталды.
Сондай-ақ тексеру газ өткізгіштердің қанағаттанарлықсыз техникалық жай-күйін, газ тазарту қондырғыларының жұмыс режимі мен пайдалану жөніндегі техникалық құжаттаманың, қондырғылар жұмысының тиімділігін тексеру актілерінің және жабдық паспорттарының болмауын анықтады. Бұған қоса облыстық экология басқармасының қызметкерлері екі қазандықтың ақаулығын, көміртегі оксиді бойынша шығындылар нормативтерінің 1.178 есе, биорганикалық шаң бойынша 1.184 есе артуын, сондай-ақ күлтұтқыш қондырғысының тиімсіз жұмысын анықтады. Қоршаған ортаға нормативтен тыс келтірген залалдың алдын ала сомасы 61 миллион теңгеден асады. Жылу орталығын тексеру нәтижелері бойынша электр сүзгілері жұмысының тиімділігін арттыру бойынша техникалық іс-шараларды әзірлеу және іске асыру туралы нұсқама берілді. Қазіргі уақытта жылыту маусымын тұрақты режимде аяқтау мақсатында жылу көздеріне жөндеу жұмыстары жүргізілді. Сонымен қатар облыстық экология департаментінің қызметкерлері Семей қаласындағы жылу көздерінің жұмысын еліміздің экологиялық заңнамасына сәйкестігі бойынша тексеруін жалғастыруда. По нашим замерам, да, действительно, превышения были по... Біздің өлшемдеріміз бойынша шын мәнінде көміртегі тотығы 1.178 есе артық болды. Органикалық шаңда 2 есе дерлік. Бұл факт сонымен қатар БЦ-56 күлтұтқыш қондырғысының тиімсіз жұмысын көрсетеді. Бұзушылықтарды жою үшін ұйғарым берілді. Ол бойынша қазір іс-шаралар өткізілетін болады. Қазір облыстық бюджеттен қазандықтарды ауыстыру және осы шаң газ ұстану қондырғыларына жөндеу қалпына келтіру жұмыстарын жүргізу үшін қаражат сұралды. Семей қаласында ауаның нашар болуы туралы шағымдар мен арыздардың жүйелі түрде түсуін ескере отырып, біз 26 қаңтарда шешім қабылдадық. Қазір Семей қаласы бойынша барлық қазандық цехтарын кешенді тексеруге кірістік. Өткен жылы ел аумағына шетел азаматтарын тіркеуге қатысты заңнамаға өзгерістер мен толықтырулар енгізілген болатын. Оған сәйкес Қазақстанға келген шетел азаматтарының уақытша тұруы туралы рұқсат құжаттарын рәсімдеу, оларды қабылдау жеке және заңды тұлғаларға міндеттелді. Яғни қабылдап алушы тарап шетел азамат туралы 3 күннің ішінде жергілікті көші-қон қызметіне хабардар етуі тиіс. Тағы бір жаңашылдық 2020 жылдың 29 желтоқсанынан бастап, пандемияға байланысты ел аумағында уақытша тіркеу мерзімі өтіп кеткен шетел азаматтары жауапкершілікке тартылмайды. Толығырақ алдағы бейне материалда. Қолданыстағы заңға сәйкес шетел азаматын қабылдап алушы тарап оның келгені туралы 3 күннің ішінде ішкі істер органдарына хабарлау қажет. Шетелдіктердің рұқсат құжаттарын рәсімдеу, оларды қабылдау жеке және заңды тұлғаларға міндеттелген. Бұл үрдіс заманға сай электронды форматта да жүзеге асырылады. На сегодняшний день в Казахстане процедура уведомления. Бүгінгі күні Қазақстанда хабарлау ескерту процедурасы барынша жеңілдетілген. Визалық және көші-қон порталына жетел азаматының келгені туралы электронды түрде хабарлау тәртібі енгізілді. Шақырушы тарап, яғни жеке немесе заңды тұлға ғаламтор желісі арқылы полицияға хабарлама бере алады. Ол үшін электронды цифрлық қолтаңбасы болса жеткілікті. Дегенмен аталған талаптар орындалмаған жағдайда әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің 518 бабы бойынша әкімшілік жауапкершілік қарастырылған. Заңнама талаптары бұзылған жағдайда қабылдап алушы тарапқа, яғни жеке немесе заңды тұлғаларға 10-нан 20 айлық есепті көрсеткіш мөлшерінде айыппұл қарастырылған. Жалпы өткен жылы көші-қон заңнамасы талаптарын бұзған 98 жағдай тіркелген. Жандос Ахметовтың айтуынша, бүкіләлемдік пандемияға байланысты 2020 жылдың 29 желтоқсанынан бастап ел аумағында уақытша тіркеу мерзімі өтіп кеткен шетел азаматтары жауапкершілікке тартылмайды. Срок до 5 июня 2021 года. Белгіленген мерзімде Қазақстан Республикасының аумағынан шыға алмаған шетелдіктерге әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексте қарастырылған жазалар қолданылмайды. 2021 жылдың 5 маусымына дейін олар Қазақстан Республикасынан ешқандай қосымша құжаттар рәсімдемей-ақ шыға алады. Ал ел аумағында қалғысы келетін шетелдіктер мерзімі өткен құжаттарды ауыстыруға немесе өздерінің құқықтық мәртебесін реттеуге құқығы бар. Айта кетейік, соңғы уақыттары шетелден келетін азаматтардың саны айтарлықтай азайған. Оның себебі де белгілі. Мәселен, 2019 жылы 6106 адам көші-қон қызметіне тіркелсе, 2020 жылы бұл көрсеткіш 1563 адамды құраған. Бастысы, ел аумағына келген шетелдік азаматтардан көші-қон заңнамасының сақталуы талап етіледі. Бердібек Қарымбай, Елжан Мағзумов, Семей телеарнасы.
Қыс мезгілі тек адамдар ғана емес, жануарлар үшін де қиын кезең. Егер түз тағысы өздігінен қорегіздеуге мәжбүр болса, биологиялық орталық жануарлар үшін жағдай жасалған. Бүгінгі таңда отаны экзотикалық елдер саналатын жылу сүйгіш жануарлар, құстар мен балықтардың 42 түрі қысқы павильонға көшірілген. Толығырақ алдағы бейне материалда. Қаламыздағы биологиялық орталықта жануарлар мен құстардың 75 түрі бар. Олардың арасынан суыққа төзетіндер өз қоршауларында қалған. Жануарларға белгіленген кесте бойынша қорек беріліп, қамқорлық жасалады. Сыртта қыстайтын бұғы, елік, пони, қасқыр, түйе сондай-ақ басқа да жануарлардың бір бөлігі өздерін жайлы сезінеді. Өз кезегінде жылу сүйгіш жануарлар үшін арнайы павильон қарастырылған. Онда қажетті жағдайлар жасалған. Қазір жылу сүйетін жануарлардың 42-сі ішке енгізілген. Мұнда қысқа дайындық күзде басталады. Ең алдымен орталық қызметкерлері жануарларға арналған қорек әзірлейді. Өйткені қыста жылы жақтың өкілдері әдетте өзге қоректік тағамдарды қажет етеді. Әрбір жануарға тамақтану рационын қысқы мезгілде қарастырып отырамыз, ауа райына байланысты қарастырамыз. Онда біз жемдерін, шөптерін, мөлшерін арттырып отырамыз. Бүгінгі таңда экзотикалық фаунаның өкілдері арасында биологиялық орталықта жаңа жануарлар бар. Ол шыншылы мен бурундук және бразилиялық лама. Тияқты жануарлардың ішінде енді барлығы білесіздер, біздің табиғатта тіршілік етеді. Олар біздің табиғаттағы ауа райының қолайсыздығын көтере алатын жануарлар, ал оның ішінде көтере алмайтын жануары бізде Оңтүстік Америкадан отаны болып саналатын лама. Азат, оны біз егер температура мүлдем төмендеп кетсе, оны одеяламен есігін жылылап қоямыз. Биологиялық орталықтың мамандары жануарлардың барлық қажеттіліктерін ескереді. Орналасқан жерлерінің жылы, жарық және таза болуын қадағалайды. Оларға тағайындалған әрбір адам суларын ауыстырып отырады. Айта кетерлігі, жануарларды жылы павильонға ауыстыру оларды келушілерден оқшаулау дегенді білдірмейді. Кез келген адамның биологиялық орталыққа барып, оларды көрулеріне болады. Рыскүл Мадбасова, Самат Секенов, Аслан Ертісбаев, Семей телеарнасы. Және соңғы ақпарат, Семей қалалық мәслихатының кезектен тыс сессиясы 1 ақпан күні сағат 10:00-де онлайн режимінде өтеді. Күн тәртібінде Семей қаласының 2021-2023 жылдарға арналған бюджеті туралы шешіміне өзгерістер енгізу туралы, қала аумағын дамытудың 2021-2025 жылдарға арналған бағдарламасын бекіту мен азаматтардың жекелеген санаттарының қала ішіндегі қоғамдық көлікте жеңілдікпен жол жүруі туралы мәселелер қаралады. Бүгінге осы жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың ресми сайтынан көре аласыздар. Демалыс күндеріңіз сәтті өтсін. Аман болыңыздар.